Ал, ассалаумағалейкум, қайырлы күн баршаңызға. Бүгінгі той тойға ұлассын, сіздерге жұғысты болсын, немере шөбере сүйіңіздер, бақыттарыңыз баянды болсын, анамыздың ақ тілегі қабыл болсын. Ауылда жатып, жан шүберекке түйіп, бізге тілегін, батасын беріп жатқан аяулы анамыздың ақ тілегі қабыл болсын, бүкіл ағайын туысқандарымыздың тілегі қабыл болсын. Бұл жерде ешкім бөтен емес, бір бірін сынайтын адамдар емес, мына жерге сыймай қалдық дейтін адамдар емес, маған бұрын, маған кейін тілек бер дейтін адамдар емес, тонның ішкі бауындай ең жақын араласатын құда құдағилар, жақын жұрағаттар, біздің жеңгелеріміз, әпкелеріміз, Динараның туған подружкалары. Былайша айтқанда, мен айтып жатырмын, мен өнерде жүрген менен көп екен ғой сіздің подружкаларыңыз деп жатырмын да. Сөйтсем, бұл кісі де кеше жұбатып қойды, сіздің арқаңыз ғой деп. Құдайға шүкір, Алла ұзағынан сүйіндірсін. Менің енемнің қалай деп отырмын? Енемді көргендей болып отырмын. Иә, сондай болып отырмын десең да. Мынау біздің атамызбен бұл кісілер барлығы бір ауылда тұрған. Сол кісі атамыздың көзін көрген кісілер бұлар. Айта алмадым ба? Айттым ғой саған, өзі қазір. Біздің Сәкен екеумізге бұл кісілер өте ыстық, иә. Біздің өздерінің тарихтарын айтып отырады. Біздің апамыз қандай, атамыз қандай болды, бұл кісілер майын тамызып, соның несі таусылмайды әңгімелері. Ол кісілер туралы бастасақ, осы Алматыға біз студентпіз, осы жаққа келген уақытта міне осы кісілерден үйрендім мен. Бұл кісілер ол кезде мен де жас, бұл кісілер де жап жас. Қазір де жас. Иә, біздің сол менің осы енемнің мама Өнерді, адамға қалай амандасып жүрудің барлығын біз енді сол кісілерден үйрендік. Папасымен бірге біз бір конторда істедік. Мен папасының қасында бірінші жұмысқа барғанда папасының қасында отырдым мен. Не болып, есепші болып. Қордап айтады мен. Иә, аха, папасын айтып отырмын мен. Есепші болып істедім, мен сол кісіден көп үйрендім. Ол кісінің жаңағы салиқалы, сабырлы, осындай адамгершілігі, мен Сәкебайға ұқсатамын. Сондай бір қалыпта. Біз мысалы енді адам болғаннан кейін кейде қуансақ, қуанып кетеміз, кейде анадай жағдай болса, немізді білдіріп қоямыз ғой, эмоциямызды. Ол кісі бір қалыпта. Мен енді соны Сәкібайдың бойынан сол қасиетті көремін. Ал мамасы деген енді тұнып тұрған, сөзге де шебер, ақылы да бар, жас та. Ал мамасы деген енді тұнып тұрған, сөзге де шебер, ақылы да бар, жас та, жастармен, үлкендермен үлкенше сөйлесетін. Әйтпесе біз қандаймыз, біз деген кішкентаймыз ғой. Ай, Гүлнара, келе қойшы, бір чайым шайымызды ішейік деп бірге іштік, бірге жүрдік, көп көрдік. Қазір енді сол кісінің жоқтығы білініп тұр. Жаңа Динара айтқандай, мен де жылағым келеді да. Осы жерде мысалы гүл жайнататын еді ол кісі, гүл жайнататын еді. Ең соңғы жаңа папаңмен сендер концерт қойдыңдар Дворец Ленинада. Соңғы мен папаңды көргенім, неден шықтық, сендер айттыңдар, біз тамақ ішуге барамыз ресторанға дедім. Мен неде отырмын, үйде келін бар, барлығын жидық дағы үйге алып кеттік, папаңды, мамаңды, бәріміз сендерге қосылып. Сонда папаңның айтқаны ғой, отырып ұзаған жоқ, содан кейін ұзаған жоқ. Мен енді Алтынтайдың үйіне келдім, мен не Сәкен ағамыздың үйіне келдік бүгін. Шілдехана кішкентай кішкентай красавицамыздың 60. Болады ғой, иә. Бірақ Жайна ханымның рұқсатымен бірінші енді ниеттеніп кетті. Біздің жаңа сен айтып отырсың ғой, біз үйленгенде торт болды ма, болмады ма деп. Біз той да жасаған жоқпыз негізі. Мына кісі ақ фата да киген жоқ. Мен қара костюм шалбар киген жоқпын. Оның артынан үлкен той болады. Сол армандар орындалып жатыр. Тамаша, бір біріңізге осы сезімдеріңіз ақ болып, пейілдеріңіз пәк болып, махаббаттарыңыз мәңгі болып кеттіңіздер. Тамаша. Енді Құдай қаласа, бұл тойды тоқтатпаймыз, Созаққа барып жасаймыз, апамның қасына барып жасаймыз, Құдай қаласа. Апам жанды, апам. Екі жақта айналып шығыңыздар. Сонымен 40-қа шығуымыз біткесін, ары қарай балапанның тырнағын алу, шаш алу ырымының жөн жоралғысын жасаймыз. Сәбидің сусыны ғой, иә, әдемі. Қасына алу керек. Сатушының айтқан бағасына. Жамандықтан қаш, иә, баламның ұйқысы тыныш болсын, жамандықтан алыс болсын деп өздерінің жаңағы суды тиынға құю керек еді, сақтан құю керек еді негізі. Жоқ, жақсы, салмаңыздар, қойыңыз, алмай қойыңыз, тиынды алмаңыз. Ол мен қайнатып аламыз. Ал, бисмиллахиррахманиррахим. Бақытты бала, ақылды дана болсын. Осындай бесікке қатысты енді ұғымдарды айтып жатқаным ғой. Осы апам, анасы. Енді демаласың, бала. Астынан, астынан. Бір көтер. Ja, бисмиллахиррахманиррахим. Ал, кәнеки, аласыз. Аласыз. Ай, бәрекелді. Алас, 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 кет, бәрекет, алас. Бас жағын аласыз. Жақсылыққа бас, алас, алас. Мен әдемі түсті ма? Астына қолыңды ұста, қолыңды ұста, қолыңды. Әдемі түсті ма? Әдемі түсті ма? Түсті, әдемі түсті ма? Әдемі түсті ма? Әдемі түсті. Әдемі түсті ма? Түшкіре беріңіз. Ал, кәнеки, түсті ма әдемі? Ал, әдемі түсті ма? Мына Жазираның әлди әндері шырқалып жатыр. Сондықтан да қасымызда отырып, қазір әдемілеп әлди әнін айтып береді. А, бисмиллахиррахманиррахим. Кәнеки. Өзі бір ұйқымас қыз екен, сасық қыз екен, жаман қыз екен. Мына кішкентай балаға таңғалмаңыздаршы. Иә, таңғалмай. Әдемі, ой деп қарамаңыздар. Қарамаймыз. Көз тиеді, тіл тиеді, көп нәрсе бар. Сол қыз. Біз ырымшыл халықпыз ғой, әйтеуір жақсы адам көрсек, жақсымыз, әйтеуір осының бір несі жақсы. Жаңағы біздің Алматыда жақсы айтасың, біздің Алматыда кетті ғой. Бұл кісі айтады, қазір дейді, мынау аффирмация, аффирмация деп айтып айтып жатыр елдер, бірақ соның бәрі мынау қазақтардан алынған дүние дейді. Мынау жаңағы келін келсін дейді, құрсақ той жасайды, бата тілек айтады, одан кейін дүние келеді, одан кейін шілдеханасын жасайды, бесікке салады, осының бәрі аффирмация деді. Сол сияқты бізде сол жақсы адамдардан бір кішкене болса да бір үлгісі болсын бала шағамызға деп, мен өзім ырымдап мына жерде шашын Әлия ханымға, Әлия әпкемізге алдырғым келіп отыр. Ой, бәрекелді. Мына мықты еркектің артында мықты әйел тұрады. Иә, негізі осы әйел жандар ғой мына жерде отырғандар, білесіз. Әлия ханымдай Әлия болса. әпкеміз сияқты болсын деп тұрмын. Одан мынау Қаршыға әпкеге тырнағын алдырайын деп отырмын. Қаршыға әпке сияқты іскер болсын. Анау бүкіл Жетісайдың бүкіл жеріне жаңағы егін егіп, сондай еңбекпен тауып атқан кісі да бұл кісі, өзі туған неше жыл бойы. Сондай бір маңдай тер термен табатын кісілер, адал, иә, адал еңбекпен жүрген адамдар осы кісілер. Сол осы Қаршыға әпке сияқты іскер болсын деп тұрмын. Сосын біздің Жайна ханым бар. Өзі сондай табанды, өзі сондай мынау Аздикор деген білетін шығарсыздар, барлықтары біледі, мына торт пісіретіндер. Сол кісінің, сол жердің шефі. Иә, басшысы. Осы үш қыздай болса, ой, әдемі, құдай қаласа. Өзі Қопарады. Не андай таң сияқты бұл кісі, сол сияқты мынау табанды болсын, аллаға жүзінде осы Жайна ханымға біз тыңдап отырмыз. Әдемі, әдемі, әдемі ұзату тойында. Басына енді әдемі мынау. Әдемі шапанды, әдемі сол кезде айтады. Кәне, Көбеевтің мықты шапанын жауып отыр. Ақмарке. Ұзақ болсын, үш қыздың бастап шапанды желбегей жамылуға болмайды, кию керек. Киіп, мына жерге тұрып алсаң. Ал еске салған Гүлнар апамыз әдемі шапан қойды. Не деген әдемі шапандар мынау. Керемет, иә? Вообще красота. Ортасы алтын, таза. Қызым сияқты. Ой, бәрекелді! Үлкен шөбере сүйген құдағи апамыздың Динараға сыйлығы. Ай, бәрекелді! Қандай тамаша! Барлығы Апамыздың нағаш. жөнін, жолын біліп, арнайы алып келіп жатқан тартулар. Рахмет. Сосын өзімнің қызыма, Әдигоныма алтын не қалай, қалай деп айтасыз? Баңқин. Тамаша! Ой, құдай бере салды. Ал, бәрекелді, құтты болсын! Әлем, а? О, бұл қазіргі бөпелердің де киімі, жаңағы қыз ұзатудың киімі. Мына қазіргі заманына сай бәрі киімдерін, сезонный киімдерін алып келдік. Бізде Ақтауда «Карамель Ақтау» деген бренд бар, магазин. Вау. Содан бәрін түгел киіндіріп сияқтан қызымызды. Мерта деген жетті киімдері бар. Ванна халаты бар. Халаты бар. Бұны қаларуға болады. Қыдырып шыққанда костюмчигі. Қонақ үйде. Короче, бәрі киімдері, көйлектері бәрі. Карамельден барлығы. Қай жақта тұтынып кеттік. Иә. Полный тонадыңдар ма? Полный тонап. Иә, полный. Ал Маңғыстаудан келген киімдер, Карамель Ақтаудан. Ардақ деген подругамыз. Пижамасы бар. Машалла. Бір жылға киім алмайды. Жылға киім алмайды. Иә. Карамель аман болсын. Мынаның ішінде нелері, өзіне керек заттары: бантиктері, аяқ киімдері, тағы да аяқ киімдері. Бір жас, иә. Памперсы, пеленки многоразовые. Мына жаңа несі, фрукты жейтін заттары. Бір қатқылдай. Ала тағатын зат, фартугі. Осымен сосын мына конверттің ішінде жаңағы әдеттің сүйіншісі бар, сосын жаңағы үш қыздың көрімдігі бар. Менен бұрын айтып қалған ғой Әділет. Енесін жақсы көріп тұр. Әділет ұсталып қалды. Ұсталды, ұсталды. Әділет кеш. Бірақ біздің ағайымыз деген енді, иә, өзі современный, орамал да тағады, сосын не тағады ғой енді. Білесіз ғой, басында тюбетейканы. Күшті, күшті. Жунеттен. Вау, Жунет бренд. Сосын мына жақта құдағай. Күшті. Вау, әдемі болды. Сосын құдағай жүзік деген, бізде шоғы деген не бар ателье, содан құдағай жүзіктен. Вау, ду қол шапалақ. Әдия жаққа бермейсіздер мынаны, құдағидың алып келген. Құдағайдың дәмі. Әдия жаққа бермейсіздер. Сразу маған тек алып қойып жатыр. Ой, құдағайдың дәмі. Айсұлу жеңше, сен болмай отырсың. Айтшы Айсұлу жеңшеге. Соны айтам. Айсұлу жеңше, Кәмшат жеңше, Жадыра апам, сіздің чаттың бүкіл қыздары, Алтынай апа, Эльмира жеңше, барша жеңшелер, апалар біздің чаттың. Блин. Қарап жібер. Вау, вау, айналып жібер. Мынау Классно. Жұлдыздың үйінде өзі біз екі құдағимыз ғой, құдағиымыз. Айсұлу құдағиымыз бар, ол келе алмады. Мына Айсұлу құдағиымызға алтын жүзік. Бар екен, тамаша, құтты болсын, анаңа жеткіз. Майғыз, көрсетіп жібер. Вау, Пакетіңмен бірге алып. Келу керек еді, келе алмай қалды. Не үшін келмедің, қарашы, күшті болады. Атаманымыз бар, мамамның орнында жүр бізде қазір. Иә, мамамның оң қолы. Осы кісіге бір шапан грант әпшеме. Көйлегіне по цвету екен. Вау. Цветі күшті екен. Технолог жасаған. Бұның енді екеуміз рецептурасын согласовать еттік технологпен. Біреуіне ол бір вишневый начинка қостым деп, итальянский, ана не езілмейтін, термостабильный деп өзі бөлінеді. Жай вишня қоссаңыз, езіліп кетеді мысалы. Көрейік енді, мен мақтанып. Екіншісіне бір крипс деген бір шоколад қостым деді, тоже андай арнайы ортасына қоюға болады. Бар өнер салып. Иә, енді Алла бұйыртса, бар өнерін салып. Сосын мынаның бәрі желінетін нәрселер. Мынау мастика дейді, ана қамыр ғой, қамырдан жасалған. Енді бұл да шетелден келеді. Мына ойыншықтардың бәрі, иә, мынаның бәрі қолдан жасалған, негізі жерге жарамды нәрселер де. Сондықтан енді сіздер қабыл алыңыздар немерелеріңіздің. До конца өзімнің конечный остановкама шейін тыңдап барамын. Сіздің ол еңбегіңіз, иә, өнеріңіз жана берсін. Қазақстандағы ең беделді, ең дауысы керемет әншісіз. Ризамыз сізге. Ой, бәрекелді, Жазира жеңешем біраз жинап алды. Өмір сүре берейік татулықта. Кішкентай әдеміміздің өмір жасы ұзақ, бақытты болып, осындағы барлық әпкелердің, аналардың, әжелердің тек қана сәтті жолын әдемі қызымызға жұғысты етсін. Әумин. Сәкен мен Динарамен біз таныстығымыз, достығымыз 30 жылдан асып кетті. 30 жылда бір біріміздің ыстығымыз бен суығымызды көрдік. Бәріміз бір тәрбиеде өстік. Жанболаттың да отбасы осы Сәкен, Сәкештің отбасына ұқсайды, көп балалы, жаңа қазақи әулеттен шыққан. Сондықтан Динара екеуміздің келін болып түскендегі көрген тәрбиеміз өте қатты ұқсас. Балаларымыз кішкентайынан дос болды туылғаннан. Қазір әлі дос. Қазбек пен Асекамды, келінім мен ұлымды, Әділет пен Адия кіндік. Апай, айтатын мынау жаңа мана чемодан мынандай. Ой, сосын мына конверттің ішінде жаңағы Әділеттің сүйіншісі бар, сосын жаңағы үш қыздың көрімдігі бар. Менен бұрын айтып қалған ғой Әділет. Енесі жақсы көріп тұр ғой. Әділет ұсталып қалды. Ұсталды, ұсталды. Әділет кеш. Бірақ біздің құдағайымыз деген енді, иә, өзі современный бренд, судан деген сақиналар. Жаңа құдаға айтып жатырмын, өзіңіз үйлестіріп Таратасыз, иә, асықпай. Асықпай. Асықпай, ойланып. Иә, ашып көрсетейін. Иә. Мынандай шаңырақ деген не. Жеңше асықпай таратады ғой өзі. Керек адамдарға. Күшті болып жатыр, ә? Бешір. Рахаттанып отырмыз. Әкем жиеніне. Не дейсіз? Батыстықтар бөлектеніп, күшті отырмыз. Сол. Халықтың қызы болған соң, иә, күн далаға шығатын болса, алып жіберші. Және атикошыма алтын кулоным бар. Ал, құтты болсын. Алтын кулон. Жаным. Құтты болсын, құтты болсын. Әкел, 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 әкел. Алып жатыр тоқтамай. Мынаны салып алайын. Қыздарға алдым. Тәтті, еркеш. Апа, пакетті ашыңыз. Пакетті ашыңыз. Тәтті, еркешке салып алайын. Камашқа мынаны апарып беремін. Ойыншық бұларға. Жазирка. Жазирка, жұғысты болсын. Жұғысты болсын, жаным. Иә. Әумин, әумин. Қарқ болдың, ә, жеңше? Қарқ болдың. Күшті болды, күшті болды. Құдай қаласа, келесі бес той эстафета. Жазираның. Бізге де, бізге де, бізге де. Бізге де, бізге де, бізге де, бізге де. Кәдімгі жабысып алып жатыр ғой. Қазір, қазір біз де аламыз. Қол жайып қоймайды дейді, қол жайып. Рахмет, рахмет. О, бізге де, бізге де, бізге де. Бізге де, бізге де. Рахмет. Саған да, жаным. Тоқтамай жатыр, мынандай болдық. Салтапа, сал мынаны. Мынаны сал. Аққамашке мынаны. Қарт болды. Мынаны да сал. Күшті болды. Қарқ болды. Құдағидың алып келген шашу. Вау! Ой! Тоқтамай жатырмыз. Улап, шулап. Осындай біздің әдемі қызымыздың үлкен жиынына келіп отыр. Бұл алғашқы тойы. Біздің әдемі, инабатты, ибалы, сүйкімді, өмірінің бәрі есіміне сәйкес әдемі болып өссін. Я в этом стопроцентно уверена, что она будет очень красивой, утонченной, изумительной, будет жить в изобилии. Пусть она будет всегда яркой, красивой, энергичной, умной, все, мудрой, все, все, что было в ней. Енді нағашылардың атынан, менің мамамның атынан бірінші корзина, екінші біздің қыздардың атынан. Сейчас аккуратненько я всем раздам. Да, ең бірінші вот. Бәрі сразу шаш жүрсіңдерші. Аккуратно деген бұндай кезде болмайды. Никак. Аккурат болмайды десейші. Да, толды. Вау, бізге, бізге, бізге. Бізге, бізге, бізге. Алдым, алдым. Давай. Ана пакеттен айырып қалмаңыз. Иә. Әкел лақтыр, ойбай. Қарық болдық, ә? Машинаға апарып тастау керек қазір. Апарып тастайық. Дым білдірмегенде отыра берейік сосын. Тұра бермей. Иә. Қарық болдық. Мынадан да алғымыз келіп отыр. Біз жаққа қарай, біз жаққа. Бізге де, бізге де. Кеттік. Тез тарап кетіп жатыр ма? Тотиға ма? Әкел. Тоти үшін қараймын мен. Да, ма. Онда тоти салыңқырап тұруың керек, ә? Болды, пакетке сал. Қарық болды. Мә, мынадан да алу керек. Мынадан да. Тоқтамай отырмыз, ә? Динара, бір нені ішені, құдалардың алдына күтіп әйгүл. Құдалардың алдына бір күтіп Бері Саша, ішімен не ояқ. Мадина. Стресстеріңізді шығарыңыздар, депрессияны шығарыңыздар. Айқай шу. Иә. Шапанымыз. Мындай бір алтын жүзік. Шөбереңіздің атынан. Ай, бәрекелді. Рахмет. Ал, пакетін бере салыңыз. Орамалым бар қазір, орамалым бар. Ал, екінші әжесін. Нағашы әжесінің де алғашқы шөбересі. Тамаша, құтты болсын, жұғысты болсын. Қолға сыймай жатса бере салыңыздар, тағы Нағашы саламыз. әжесіне де шөбересінің атынан бір алтын жүзік. А, сиып кетті ма? Ай, бәрекелді. Әзіл ғой, әзіл. Ай, бәрекелді, құтты болсын. Бұл модель әжесі, модель әжесі. Айтпай, айтпай, көз тимесін. Байқап жүріңіз, апа, алып қашып кетпесін жігіттер Алматыны. Ал, кәдімгі суретке түсіп алыңыздар. Әдемі, күшті. Мына Ғани көбеевті қазаққа бере салды. Ол болмаған. Мынаны қараңыздар. Құдағайға да күшті шапан. Айналып көрсетіп жіберіңіз, көрсетіп жіберіңіз. Құдағай көрсетіп жіберіңіз. Вау, күшті болып тұр. Вау. Цветі күшті. Терракота. Әдемі түсі? Ал. Тойға жақсылыққа киіңіз. Түсіп жатырмыз армансыз. Армансыз. Енді түш болып кеттім мен бүгін. Құданың ағасының келіншегі дәу мама дейді. Мә. Дәу мамасында алғашқы Динара жеңше жиендері, иә? толтырып Алғашқы жиені. бәріне шапан жауып, бешпет жауып, алтын сақина беріп бәрін қарқ болып жатырмыз. Мына жақта бар ғой, қарайған адам қызықтап жатырмыз. Құлыным, балапаным, қонағым, бәйтеректің түбінен өсіп шыққан шыбығым. Бірге. Әлди, әлди,